Адамгершіліктің аты өшкен. Жахилия кезеңіндегі Арабстанда адамгершілік атаулы жойылған. Нәпсі құмарлық шегіне жетіп, құмар, зинақорлық, маскүнемдік, зұлымдық, ұрлық, зорлық, өтірік, өсек кең етек алған. Әлжеткен әлсізге әлімжеттік жасап, ұрып соғатын, ойына келгенін орындататын, әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Адам өмірі ойыншыққа айналған. Күштінің айтқаны заң, дәрменсіз дымын шығармайды. Адамдар мал тәрізді, мойындарына қамыт кигізіліп, базарда сатылатын. Әйелдердің көрген күні айуаннан төмен. Әсіресе жас күңдер зорлық, зомбылықтың құрбаны болып жатты. Қыздарды сату, зинақорлыққа итермелеу қалыпты тұрмыс қажетіне айналған. Құранда адам атын ластайтын бұл азғындықтың әрекеттер жөнінде былай делінеді. Дүниедегі қу тіршіліктің болмашы пайдасына бола күндеріңді һәм арын таза сақтауды қалайтын болса, арсыздыққа әсте итермелемеңдер. Кім оларды арсыздыққа итермелейтін болса, біліп қойыңдар, олар ықтиярсыз. Күнәға барғаннан кейін де Алла олар үшін өте кешірімді, ерекше мейірімді. Нұр сүресі 33 аят. Надандықтың шегіне шыққаны сол, бір әйел бірнеше еркекпен бірге тұра беретін. Онысын үйінің шатырына белгі қадап жария қылатын. Өгей шешелер күйеуінің дүние мүлкімен қоса әкеден балаға мирас боп қалатын. Шөл даланы мекен еткен арабтардың көбісі қыз баласы дүниеге келсе сұмдық санайтын. Әйелі босанған сәтте нәресте қыз болса ешкімге тіс жарып айтпастан, көрсетпестен тірідей көміп тастайтын, немесе терең құдыққа лақтырып жіберетін. Бұл істерінің дұрыстығын өздерінше сылтау дәлелдеген. Бұлар ертең өскен соң жезөкше болып, ар-намысымызды аяққа таптау мүмкін. Бой жетіп жүз қара болғанға дейін қанша шығын шығарып асырап бағу керек, оған шамамызда жетпейді деп ақталатын. Кейде аналарының өздері ақ босанар күндері таяғанда арнайы шұңқыр қаздырып дайындайтын. Сәби қыз болса туылған сәтте әлгі шұңқырға тастап, үстін топырақпен жаба салатын. Бауыр еті баласын бәледей көріп, одан құтылудың ең оңай жолын тапқандарына мәз. Дүниеге келген мезетте өлтіре алмаса, 5-6 жасқа келгенде әкелер қыздарын әдемі киіндіріп қонаққа апаратын, кісіше сәндеп ертіп шығатын. Сол бетімен айдалаға жетектеп апарып, алдын ала дайындалған орға жығып салып, шырқырап тырмынғанына қарамастан көміп тастайтын да ештеңе болмағандай оралатын. Ал баласын өлтіруге қимағандар қалың жүн күпі кигізіп, қыз баласын жасырып, ауыл маңынан аулаққа қой түйе бақтыруға жіберетін. Сөйтіп елдің көзінен тасалап ұстайтын. Құран кәрім арабтар арасында кең таралып қалыптасқан айуандық әдет жайында былайша баяндайды. Олардың бірі қызды болдың деп сүйіншілегенде жүзі түтігіп іште ашуға булығады. Содан ол өзіне жеткен хабардың жайсыздығынан ел-жұрттың көзіне түспеуге тырысады. Енді не істейді? Өмірі бойы мұндай қорлыққа шыдап, ол бейшараны қолында ұстай ма, жоқ әлде тірідей көміп тастай ма? Олардың өздерінше қандай жаман үкім беруде? Нахл сүресі 58-59 аяттар. Исламнан бұрынғы кезеңінде осы дәстүрді ұстанып, іштен шыққан шаранасын құрбан еткен, кейін исламды қабылдаған сахабалардың бірі пайғамбарымызға басынан өткен оқиғаны былайша әңгімелеген. Уа Расулалла, біз надандық дәуірін өткердік, сол кезеңнің үрдістерін орындадық, пұтқа табындық, бауыр еті баламызды аяусыздықпен жер қойнына бердік. Менің де сүп-сүйкімді қызым бар еді, қылығы да, тілі де тәтті еді, алайда мен оған қарамауға, мән беруге тырысатынмын. Сонда да қасымнан екі елі айырылмайтын. Бір күні оны қасыма шақырдым, томпаңдап жүгіріп келді. Өзі жақсы көретін қызылды жасылды көйлегін кигіздің де, енді жүр менімен бірге бір жерге барып келеміз деп алдап ертіп шықтым. Былдырлап сөйлеп, мәз боп қуанып келеді. Біраз жер жүрген соң терең қазулы құдыққа келдік. Екі қолынан ұстап көл теретіндей сыңай танытында бар пәрменімен құдыққа тастап жібердім. Сондағы құлап бара жатып, әке тайым деп құлын даусы шығып, шырқыраған әлі күнге дейін құлағымнан кетпейді. Екі дүниенің сұлтаны бұл әңгімені естіп, қатты егіліп жылады.
Көздерінен аққан жас сақалын жуып тарам-тарам етті. Сонан соң былай дейді: Алла тағаланың мейірімділігі кең, ондай қатыгездікті мұнан соң қайталамайтын болсаңдар, жахилия дәуіріндегі білместіктерді кешірер. Міне жахилия кезеңінде аты айтып тұрғандай надандық пен жауыздық түгел дүниені тұмшалап алған еді. Адам баласы руханият, мейірім, шапағат дегеннен жұрдай күллі әлемнің жаратушысына сеніп иман келтірмеген жүректен не үміт, не қайыр. Құдайдан қорықпаған ұждан, Алланың азабынан үрейленбеген рухтан жақсылық шығуы мүмкін бе? Жахилия кезінде Арабстан саяси тәртіп, қоғамдық бірізділік дегеннен мақұрым. Халықтың басым бөлігі көшпенді тұрмыс кешетін. Ру-руға бөлініп, әр ру өзіне тән тәртібін, дәстүрін ұстанатын. Ұдайы өзара қырқысып, басқа шауып, төске өрлеуге әзір тұратын. Өзгенің малын талан-таражға салу, ар-намысын таптау тіршіліктің айнымас қағидасына айналған. Алауыздықты жоқ жерде болмашы сылтаумен тудырып, тұтқиылдан шауып, малын, мүлкін алып, тіпті әйел баланы күң құл ету дағдысы қалыптасқанды. Болмайтын даудамай арта түскен. Соғыс, қан ағызуға машықтанып үйреніскендіктері сондай, кейсерге қара таппаса, жоқты барды сылтау етіп, өз іштерінде бірінің етін бірі жеуден тайсалмайтын. Бұған шайыр Құтамидің төскейде малымыз, төсекте басымыз, қосылған ағайындарымыз Бәкір руынан басқа соқтықсарға ешкім болмай қалса, солардың өзіне тарпа бас салатынбыз деп келетін бәйті куә. Ежелден ру-ру, тайпа-тайпаға бөлініп өмір сүретін арабтар бір орталыққа бірігу, бас қосу жайын ол кезде ойлап бас қатырмады. Осы себепті Арабстан түбегінде әлеуметтік мәдени заңдылық жоғалып, соның салдарынан зорлық-зомбылық, шабуыл, шайқас толастаған емес. Әркім өз қалауынша тірлік қылатын мықтының дәурен сүрген кезі еді. Арабстанның әдеби ахуалы қай салада болсын, не бір тәртіп, не бір жүйе жоқ дегенмен, осы тұста арабтардың ілгерілеген саласы әдебиет, сөз өнері еді. Ислам діні таралмас бұрын Арабстанда шешендік өнері шырқау шегіне жетті. Бұл мәселеде дүние жүзінде оларға тең келер халық та жоқ еді. Шайыр, өлең дегенде надан араб ішкен асын жерге қоятын. Өйткені ата-баба дәстүрі, тарих пен шежіре, наным, сенім тақырыптары осы өлеңдерде өрнектелетін. Өлең қоғамның бірден-бір айнасы тәрізді еді. Араб қоғамында шайырлар керемет құрметке бөленетін, нағыз қаһарман саналатын. Әрбір ру өкілдері араларынан батыр емес, ақынның шыққанын қалайтын. Өйткені ол жетпес армандарындай болған даңқ мансапты ақындарының арқасында иеленетін. Қара халықтың өзі шайырлардың қалжыңына ілігуден, сынына ұшыраудан қорқатын. Шайыр сөзі анау-мынау заңнан күшті қабылданатын. Оның бір ауыз сөзіне бола ру-ру болып таласқандарда, 40 жылғы кегін ұмытып татуласқандарда аз болмаған. Ертеден ақ өлең арабтың дәптері деп аталатын. Араб халқының тұрмыс салт санасы, тарихи мұралары өлең арқылы ұрпақтан ұрпаққа жеткен. Ақынды құрметтеу тіршіліктің негізінде көрген. Мықты ақынның өзі де, руы да биік мәртебелі есептелетін. Әсіресе жылдың белгілі маусымдарында жиі өткізілетін жәрмеңкелерде өлеңді өсіруге, өркендетуге айрықша мән беретін. Жәрмеңкелердің бір жағынан әдеби жиын секілді болатын. Қазылар сайланып, олардың алдында өлең жарыстары ұйымдастырылып, шар тараптан келген шайырлар мен шешендер тілінің майын тамызып, жеңіп шығу үшін бар күшін салатын. Мүшәйраның жеңімпаздары анықталған соң, көп ішінен озып шыққандардың төл туындылары өз матаға жылтырақ бояумен өрнектеліп, безендірілген күйі баршаның көзіне шалынатын биікке қағбаның қабырғасына ілінетін. Сол кезеңдегі ең үлкен халық көп жиналатын жәрмеңке Тайып пен Нахла алқабы арасындағы Уқас жәрмеңкесі еді. Шайырлар сайысы көбінесе осы жерде өткізілетін. Жәрмеңкелер көп салалы көрмелерге ұқсайтын. Өйткені мұнда барлық рулар сауда-саттық, әлеуметтік, мәдени және қоғамдық саяси жағынан танылатын. Зелхиджа айында ашылған жәрмеңкелер 20 күнге созылатын. Біреуге құл болып кеткен адамдардың пидая беріп сатып алу, ұзаққа созылған бітіспес дауларын шешу, татуласу, іздегенін табу, көксегенін іздеу, өлең оқу, сөз сөйлеп, шер тарқату үшін барша жұрт жәрмеңкеге қарай ағылатын.
өлең сөздің қадірін көтеру арқылы тіл сол кезеңде-ақ екшеліп байып толыққан. Ислам жұлдызы жарқырап туға таяған уақытта Арабстанда әдебиет, көркем сөйлеу шеберлігі барынша дамыды. Қаптаған надандықтың қараңғылығы ішінде ғайыптан белгісіз бір құдірет адамдар санасын Құранның керемет тілін түсінуге, сөздердегі әуезділікті жан-жақты ұғуға дайындап жатқандай еді. Құран түсе бастағанда иманға келе қоймағанмен әдеби көркемдікті қастерлеп үйренген көптеген арабтар Алланың кәламының кереметтігіне бас иген, ең үздік деп бағалаған хазидаларының Құран тілінің жанында түкке алғысыз болып қалғанын мойындап, биікке көтерген жерлерінен алып тастаған. Кейбіреулер Құран тіліндегі әуезділікке, дыбыс үйлесіміне тәнті болып, соның әсерінен мұсылмандықты қабылдаған. Бұл да әрине құдіреті күшті ұлы Алланың көп хикметтерінің бірі. Әзірет Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам ұлы елшілік міндеті жүктелер алдындағы Арабстанның жалпы діни, әдеби, мәдени, қоғамдық жағдайы осындай. Жауыз жүректерді жібітетін, қатулы қабақтарды күлдіретін, надандық шырмауындағы көңілдерге нұр құятын тұлғаға Арабстан зәру еді. Оның, яғни ұлы құтқарушының кім боларында мәңгілік жазмыштың жаратушысы Алла Тағала белгіленген Әзірет Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам.